Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Нұркүл, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай дайындалатын, дәмді болып шығатын үйде бар заттардан пиязнан жасайтын боламыз. Ол үшін видеоның соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап көрсеңіздер болады. Ең әуелі таза ыдысымызға бір кесе жылы суға бір шай қасық тұз және бір шай қасық ашытқы салып, тұзы ерігенше араластырып аламыз. Сонан соң үстінен алдын ала електен өткізіп дайындап қойған ұнымызды салып, жұп-жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Шамамен 2-3 ас қасықтай сұйық май қосып қамыр илейтін боламыз. Сол кезде қамырымыз жұмсақ жып-жылтыр болып шығады. Онда міндетті түрде електен өткізіп алыңыздар. Қамырымыздың ашуын күтудің қажеті жоқ. Енді 10-15 минутқа демалдыруға қойып қоямыз. Осы арада салмасын дайындаймыз. Ол үшін мен пиязды пайдаландым. Егер сіздер қаласаңыздар, пияздың үстіне ас көк немесе көк пияз қосып жасасаңыздар да болады. Пиязды майдалап жіңішкелеп турап дайындаймыз. Толық құрамды описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Татымына қарай тұз, бұрыш, дәмдеуіштер қосып, араластырып қойып қоямыз. Осы арада біздің қамырымыз демалып дайын болды. Енді оны теңдей етіп 2 бөлікке бөліп аламыз. Қамырымыз жұмсақ болған соң қолымызға жабысуы мүмкін, сондықтан ұн себе отырып бөлшектерді бөліп дайындаймыз. Сонан соң ұн себе отырып, әрбір бөлікті дөп дөңгелек етіп шұқалап жайып аламыз. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздермен түрлі пайдалы, дәмді рецептермен бөлісіп отыратын боламын. Міне біздің қамырымыз дайын болайын деп қалды. Міндетті түрде ұн себе отырып жайыңыздар. Енді қамырымызды жайып, үстіне ерітілген сары майды бір тегістетіп, барлық жеріне жағып шығамыз. Сонан соң алдын ала турап дайындап қойған пиязымызды да барлық жеріне тегістеп, бір тегістетіп салып аламыз. Сонан соң қамырымызды ортасынан екіге бөліп, тура видеодағыдай орап дайындап аламыз. Өте дәмді, қатпарлы болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Екі қамырды да осылай дөңгелетіп орап аламыз. Сонан соң майланған табамыздың ортасына тура видеодағыдай дөңгелетіп жайғастырып аламыз. Екінші қамырды да жалғастырып орайтын боламыз. Осы арада пешімізді қыздырып қойды ұмытпаймыз. Барлығын орап болған соң осылай үстінен басып шығамыз. Осы құраммен менде 2 пиязнан дайын болды. Сіздер көбейтіп жасасаңыздар да болады. Ал енді үстінен жұмыртқа жағып, әсемдік үшін күнжіт сеуіп қойсаңыздар болады. Сонан соң қызып тұрған пеште 200 градуста беті қызарғанша пісіріп аламыз. Міне біздің пиязнанымыз дайын болды. Ол өте дәмді, жұп-жұмсақ, қатпарлы болып шығады. Иісі деген керемет, бір жасағаннан шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сөзсіз. Достар, егер видео пайдалы болған болса, лайк басып, пікір қалдырсаңыздар да болады. Әлеуметтік желі арқылы достарыңызбен бөлісуді де ұмытпаңыздар.
байқағандарыңыздай қып-қызыл жып-жылтыр әп-әдемі болып шығады. Іші толықтай пісіп шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін тамашалағандарыңызға рахмет. Ас болсын!